жайған алақанына ақша салмасаң, осындай жауап аласың. Миллионды қаладағы қайыршыларға жұртшылық жатырқай қарауды қойған. Оларға жаны ашып, қалтасындағы теңгесін беретіндер де азайған. Сондықтан олар орнын жиі ауыстыратын болыпты. Кезекті рейдтік шарада тәртіп сақшылары 4-ші сынып оқушысын қайыршылыққа баулып жүрген ананы полиция басқармасына әкетті. Олардың құжаты да жоқ болып шықты. Өзін Гүлмира Әуелбековамын деп таныстырған әйел таң атысымен мешіттің маңына, дәл полиция бекетінің алдына жайғасады. Көптің аяушылығын ояту үшін жанына 3-4 перзентін алып алған. Жасы 40-тан асқан жалғызбасты ана қарашаның қара суығында жұртшылықтан көмек сұрап теңге тілейді. 5 бала шағам бар. Квартира тұрамын, квартирамнан шығарып жатыр. Соған квартирама төлейтін ақша табылмай жатыр. Ана 21 мың теңгені маған 3 айдан ақ қоғасын деп бермей жатыр. Күніне қанша табасыз? 3400 табамын. Не істейсіз ол ақшаны? Баламын тамағынан. Мынау тамақ ішеді ондай. Күйеуіңіз қайда жұмыс істейді? Күйеуім ажырасып кеткен. Айыппұл салған емес па сізге? Айыппұл жоқ, салған емес. Қайыршы жедел профилактикалық жобасына Шымкент қаласы полиция департаментінің бар бөлімше қызметкерлері жұмылдырылған. Олар көпшілік орындарды тексереді. Алдымен қайыр тілеп отырғандарға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ал тәртіпке бағынбай, бұған дейінгі ескертулерді елемегендеріне айыппұл салды. Қайыршылықпен айналысып жүрген 212 азамат анықталды. Оның ішінде 208-і үлкен азаматтар болса, 4-і жасөспірім. Ол жасөспірімдер анықталып, қазіргі таңда бейімдеу орталығына жатқызылды. Сонымен қатар 15 ата-анаға өз балаларына өз деңгейінде тәрбие бермеген үшін 15 ата-ана жауапкершілікке тартылды. 70 шетел азаматы анықталып, олар қазіргі таңда аластату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тәртіп сақшыларының мәліметіне сүйенсек, қаладағы қайыршылардың көбі көрші елден келген кезбелер. Олардың дені Шымкенттің Абай ауданының аумағында жүреді. Сондықтан бұл ауданға қарасты жұмыс тобын күшейту жағы қарастырылмақ. Мөлдірбекеева, Жабраил Қасымов, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.